интернеттің нашар сапасы үшін енді операторлар айып айыппұл төлеу мүмкін бұл туралы бүгін бағдат мусин айтты бұдан бөлек енді жаңа көп қабатты тұрғын үйлерге оптикалық желі жүргізілмесе ол үй пайдалануға берілмейді осылайша газ су жарық секілді кабельді интернеттің болуы да заңдылыққа айналады әрі радио желілікті меншігіне алып пайдаланбай жатқандармен күрес күшейеді есесіне ол жиіліктер операторларға 90% процент жеңілдікпен берілмек ал байланыс компаниялары үнемделген қаржыны инфраструктураны жақсартуға жұмсау керек осылайша министрлік интернет мәселесін бюджет есебінен емес бизнестің арқасында жақсартып алуды көздеп отыр Байланс операторлар мен провайдерлер үшін біз нақты параметрлерді бекітеміз яғни секундына ең төменгі мегабайт жылдамдығы жазылады осы сапа шарттарын орындамағандар айып бұл төлейді ал қазіргідей жүз айлық есепті көрсеткіш одан бірнеше көп болады онлайн петиция сайты 2021 жылдың екінші жартысында іске қосылады оған қазынадан қаржы шығындамау жолдары қарастырылып жатыр министр бағдат мусин бұл жұмысқа жеке компаниялар мен қауымдастықтар тартылып жатқанын айтты